Есірткіге елітіп араққа арын сатқандармен қоғам болып күресу қажет. Күн сайын қаншама жан осы қос қасіреттің құрбанына айналып жатыр. Соңғы кездері нашақорлар арасында крокодил деген атпен тараған химиялық қоспалармен жасалатын есірткі түрі ең қауіпті саналады. Дене мүшесінің іріп шіруіне әкелетін зиянды затты қолданғандар ары кетсе 5 жыл өмір сүреді. Алайда тәуелділіктен өз еркімен құтылуды ойлап оңалту орталығына келіп ем алушылар да баршылық. Облыстық наркологиялық оңалту орталығы сан түрлі тағдырлар тоғысатын орын. Бір жастықтың желігімен шатасса, енді бірі тұрмыстың қиыншылығын көтере алмай морсынғандар. Бәріне ортақ дерт есірткіге тәуелділік. Надежда 14 жыл үздіксіз инеге отырған. Опиум, ханка, героин, экстази, кокаин, ифридин. Яғни есірткінің ең ауыр түрлерінің дәмін татқан. Енді зардабын тартуда. Какая у меня жизнь была бы, если бы я не кололась? Қазір оңашада ойға берілем. Мен есірткі қолданбағанда өмірім қалай болар еді? Отбасым, балаларым болар ма еді? Кезгелген әйелдің арманы емес пе балалы болу? Ал қазір ештеңеге қуана алмаймын. Өмір сүруге деген ынтам жоқ. Бүкіл әлемде жалғыз жүрген сияқтымын. Ал Евгенийді есірткі ұрлық жасатты, түрмеге қаматты. Достан айырды, туыстар теріс қарады. Алғашында бір ғана дәмін татып көрген удың бүкіл ғұмырына балта шабатынын сезген жоқ әрине. Кештеу келген өкініш өзегін өртеп отыр. Когда я не кололся, у меня все было. У меня машина была. Мен инеге отырғанға дейін көлігім, жақсы жұмысым болған. Пәтерім, әйелім, балам бәрі бар еді. Солардың бәрін бір күнде жоқ қылдым. Көлікті соқтым, сол күйінде сатып жібердім. Әйеліммен ажырастым, пәтерді соларға қалдырдым. Ал қазір мен 31 жастамын, түгімде жоқ. Анамның азынаулақ ақшасына күн көріп отырмын. Қайрат 26 жаста, бокстан спорт шебері. Төрт құбыласы түгел, қалтасы қалың, ойын сауыққа толы өмір әбден мастандырған. Ақыры анаша деген әбзіланның арбауын алданған. Енді міне бармағын істеп, бақытты күндеріне оралуды армандап жүр. Ну я сам начал. Там я никого в этом не виню, то что. Бұл үшін ешкімді кінәламаймын. Бәріне өзім кінәлімін. Ақшам көп болды. Жұлдыз ауруына шалдықтым. Бір рет көрем болды дедім. Енді бәрін орнына қайтарғым келеді. Отбасын құрғым келеді, ұрпақ өсіргім келеді. Сол күнімді қайта қайтару үшін мендегі бардың бәрін берер едім. Мінекей ортақ дертке шалдыққан үш түрлі тағдыр. Аянышты әрине, соңғы кездері нашақорлар арасында крокодил деген атпен тараған химиялық қоспалармен жасалатын есірткі түрі ең қауіпті саналады. Оны салған жер шамалы уақыттан кейін шіри бастайды. Ол жаңағы пайдаланған адамдардың өмірі көбісі 4-5 жылға жетеді. Өйткені денедегі әр жер шірігеннен кейін ол организм өзі іріңдеп ауру асқынып кетеді де бүйрек, бауыр, жүректердің қызметтері біртіндеп нашарлап адамдар енді осы дүниеден тезірек қош айтысады. Анаша мен ағайын тағы бір әзәзіл ол арақ. Санаңды улап, сабырыңды жоғалтатын сайтан су талай отбасын ойрандап, талай тағдырдың талқанын шығарды. Төрт баланың анасы Мәдина Мұханова да осы шырмауға шатылғандардың бірі. Енді тәубесіне келіп, түзелу жолында жүр. Бір айдан асты, бір 33 күн болды. Маған өз-өзіме қараймын енді қазір. Бекер ішіппін ғой. Қазір жаман арақтан көп сөйлеп отыр. Жақсы арақ алуға даже ақша жоқ. Аталарымыз бәрі арақ ішпей, Құдайға шүкір. А біз қазір көрдіңіз бе не болып жатыр. Мен өмірім бітті деп ойлағым келмейді шын айтса. Әлі немерелерімді асырағым келеді. Жалпы арақ пен анашаға тәуелді болғандар үш түрлі бағыт демделеді. Бірінші дәрі дәрмекпен ағзаны тазарту. Екінші психологтардың көмегімен жүйкені қалыпқа келтіру. Үшінші ағайын туыстарының көмегімен ортаға оралу. Алайда қаншама ем түрі болса да адамның өз ерік жігері мен сенімі болмаса бәрі бекершілік. Жалғыз жол сенім ғана. Жасұлан Аптықалық, Евгений Шингаренко, Анатолий Полянный, Азат Аитов, Көкшетау.